саламатсыздар ма? Бүгінгі төртінші лекцияның тақырыбы кабель түрлері және типтері. Осы кабельдердің жіктелуі. Жалпы сабақта жоспар қарастырылған. Осы тақырып бойынша кабельдің түрлері, олардың типтері туралы, коаксиалды кабельдердің жіктелуі туралы, кабель бойымен кодталған сигналдарды жіберудің технологиялары қарастырылады. Желілік құрылғылардың негізгі терминдері бойынша кішкене ғана глоссарий есебінен тоқталып өтейін. Желілік адаптер ол компьютерге орнатылған және компьютерге қосылған желілік қуаттар. Орта бір компьютерден екінші компьютерге сигнал беретін кез келген құрылғы. Сымсыз орта, лазерлік, инфрақызыл, радио, ғарыштық сигналдар, ғарыштық байланыстар жатады. Коаксиалды кабельдер желіге компьютерді қосу кабелі телевизордың кабеліне ұқсас. Осы тақырып бойынша біздер кабельдерді, коаксиалды кабельдердің түрлерін қарастырамыз. Жуан кабель, жіңішке кабель, витая пара, яғни бұрандалған қосын, волоконды оптикалық кабельдер туралы айтатын боламыз. Кабель дегеніміз не? Кабель дегеніміз электрлік сырты қорғағыш қаптамамен қапталған, бір немесе бірнеше оқшауланған өткізгіштерден тұратын өткізгіш. Кабель электр энергиясын және сигналдарды қашықтыққа жеткізу үшін пайдаланылады. Кабельдердің бірнеше түрі бар. Қос ширатпа кабелі, коаксиалды кабель, оптоталшықты кабель, оптоволоконлы кабель. Қос ширатпа деп екі өткізгіш біріктіріліп, бірнеше рет ширатылып бұрандалған тұтас кабельді айтамыз. Сымдарды ширатып бұрау кабель бойымен сигнал жіберген кезде болатын электрлік қақауларды азайтады. Қос ширатпа кабелі Ethernet, Arcnet және IBM, токен-ринг сияқты көптеген желілік технологияларда қолданылады. Қос ширатпадағы кабельдер экрандалмаған және экрандалған мыс кабельдерге бөлінеді. Мына суретте сіздер коаксиалды кабельдердің түрлері және олардың ішкі бөліктерін көресіздер. Коаксиалды кабельмен қосылған желі схемасынан мысал ретінде қарастырылған. Бірнеше компьютер бір-бірімен жалғана отырып, яғни желі арқылы қосылған осы коаксиалды кабельмен байланысқан. Жалпы осы қосылған мысалды, осы мысал бойынша технологиясы Ethernet 10 мегабит секунд, ал байланыстыру арнасы коаксиалды кабель деп айтамыз. Желіге қойылған нақты талаптарға сай коаксиалды кабельдердің типтері, түрлері дейміз, типтері дейміз, екі түрі бар. Ол біздерде жіңішке коаксиалды кабель, жуан коаксиалды кабель. Жуан коаксиалды кабельдің негізгі сипаттамасы бойынша диаметрі 0,15, қолдануға ыңғайлы және кез келген желі үшін қолданылады. Желілік адаптердің тақшасына тікелей қосылады. Сигналдарды қашықтыққа дейін өзгеріссіз жеткізе алады. Негізгі айырмашылығы мыс тамыр. Жуан коаксиалды кабельдің сипаттамасы бойынша диаметрі 1 см. Қиысуындағы тамыр жуан. Сигналдарды қашықтыққа дейін тасымалдай алады. Негізгі магистралды кабель ретінде қолданылады. Арнайы құрылғы
трансфер арқылы қосылады. Орнату оны күрделі болып келеді. Жіңішке коаксиал кабельге қарағанда құны жоғары болып келеді. Кабель бойымен кодталған сигналдарды жіберудің екі технологиясы қолданылады. Біріншісі тар жолақтық беріліс схемасы көрсетілген, кең жолақты беріліс төменгі жағында схемасы көрсетілген. Тар жолақты беріліс дегеніміз не? Бұл тар жолақтық жүйелерге берілгендерді бір жиілікті цифрлық сигналдар түрінде жіберіледі. Сигналдар дискретті электрлік және жарықтық импульстар түрінде көрсетіледі. Тар жолақтық жіберуді қолданылатын желілердегі әрбір құрылым деректерді екі бағытта да тасымалдайды. Ал кейбіреулері бір уақытта қабылдауға да сигналдарды жіберуге де қатысуы мүмкін. Кабель бойымен қозғала отырып, сигнал бірте-бірте өше бастайды. Соның салдарынан өзгеріске ұшырауы мүмкін. Егер кабель өте ұзын болса, оның ауыз ұшындағы сигнал танымастай өзгеріп, тіпте жоғалып кетуі мүмкін. Осындай жағдайларды болдырмау үшін тар жолақты жүйелерде сигналдарды күшейтетін және оларды қосымша сегменттерге ретрансляциялау арқылы кабельдердің жалпы ұзындығын арттыруға мүмкіндік беретін репитерлер қолданылады. Кең жолақты беріліс, кең жолақты жүйелерге деректерге жиіліктердің қандай да бір интервалын пайдаланатын аналогтық сигналдар түрінде жібереді. Сигналдар үздіксіз электромагниттік және оптикалық сигналдар түрінде жібереді. Мұндай тәсілмен сигналдар физикалық орта арқылы бір бағытта жіберіледі. Осы тақырып бойынша негізгі төменде бақылау сұрақтары келтірілген. Бірінші, кабель және олардың түрлері, сымсыз берілістер, сигналдарды жіберудің түрлері және олардың жұмыс жасау принциптері. Және тақырыптың лекцияның соңында әдебиеттер өзінің көрсетілген. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.